Сәлем, достар, сіздермен мен, Бека KZ арнасы. Бүгін біз Ернұрдың Рой KZ-тің арнасына видео салатын боламыз. Ернұр неге жоқ десеңіздер, ол өткен ана жақта басқа заттармен айналысып жатыр, әйтеуір өз шаруашылығымен. Ал біз бұл видеода жай ғана кланға обзор жасаймыз. Бұл кланға обзордың екінші бөлімі. Міне, бізге бұл видеоға себепкер осы Қасқырлар 2020 деген не клан, иә. Қазір Ютубқа сәлем, видеоға сәлем, видеоға сәлем жолдаңдар. Міне, қазір осы кланда ең активность жоғары мына екі бала, бірақ бұл екі адам бір адамдікі, екі аккаунт ашып алған. Сол осылар донатты беріп, әңгіме бастап, жақсы айтып, сөйлесіп отырады. Бұл ешкім жасап жатқан что-то. Міне, міне, тағы да салам дейді, сәлем дейді. Осы адам жақсы, жақсы, сіздер де жақсы, бәрімізге донат беріп, тіркелдім дейді, рахмет деп жіберейік. Ол маған тіркеліпті, көп көп рахмет. Мен подписчигіме шексіз рахмет. Міне, олар да дами берсін, іске сәт. Оларға да бірінші өзім дамып алмаймын ба? Ал ендеше, бұл видеода жай ғана кланға обзор болды. Ал видеоны тоқтатамын. Сау сәлеметте болыңыз.